Шымкент қаласы әкімі Мұрат Әйтеновтың төрағалығымен кезекті инвестиция штабының отырысы өтті. Жиында 2022 жылдың 4 айында негізгі капиталға салынған инвестициялардың игерілуі мен хаттамалық тапсырмалардың орындалу барысы талқылады. Инвесторлар Zoom платформасы арқылы байланысқа шыққан қала басшысына жаңа жобалар туралы баяндады. Негізінен құрылыс, жеңіл өнеркәсіп және әлеуметтік сала бойынша жалпы 9 жаңа жобаның жүзеге асыру мәселесі қаралды. Атап айтқанда, Wenzhou Fusion Investments Co. Ltd. керамика плитасының өндірісі. Жоба құны 13,5 миллиард теңгенін құрайтын керамика плитасының өндірісі 200 адамды жұмыспен қамтуды көздеуде. Қазіргі таңда Жұлдыз индустриалды аймағынан 25 гектар жер беру қарастырылуда. Политрейд Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің газ және суға арналған полицейлен құбырын шығаратын кәсіпорны жылына 100 миллион метр тамшылатып суаратын таспа мен 9000 тонна дайын полимер бұйымдарын шығаруға қауқарлы кәсіпорын 30 адамды жұмыспен қамтымақ. Жұлдыз индустриалды аймағынан 3 гектар жер бөлу жоспарланып отыр. Жобаның құны 1,3 миллиард теңге. Ал Ұлан Б жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеміс пен көкөніс сақтайтын мұздатқышы бар қойма құрылысын салмақ. Қазақстан Инвест Компани мекемесі салатын жылына 10,000 тонна электр энергиясы өндірісіне қажетті жабдық шығаратын зауытқа да 10 гектар жер телімі қажет. Югойл Про жауапкершілігі шектеулі серіктестігі асфальт битумдарын өндіретін және сақтайтын кәсіпорын. Асфальт битумдарын өндіретін және сақтайтын жобаның құны 300 миллион теңгені құрайды. Жеке инвестор жылына 255 мың тонна асфальт өндіруді қолға алмақ. Қазтекстиль Пром компаниясының жіп иіретін текстильдің құрылысы, PX жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қағаз өндіретін зауыт, кәсіпкер Алтынбек Өтебаев тер өнімдерін өндіретін және Гранд Номад жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің спорт кешені құрылысы жобалары ұсынылды. Ал 897 адамды жұмыспен қамтуға арналған текстиль жобасының құны 15,2 миллиард теңге. Кәсіпорын жылына 10,440 тонна ерілген мақта жіп пен 18,9 миллион шаршы метр мата тоғуға қауқарлы. Сондай жылына 3,6 миллион орам қағаз шығаратын мекемеге оңтүстік индустриалды аймақтан жер бөлу жұмысы қаралуда. Қала әкімі жаңа өндіріс орындары қаламыз үшін маңызды екенін, ұсынылған жобаларға қолдау көрсетілетін мәлімдеді. Индустриалды аймақтардан қажетті жер беріледі. Шаһар басшысы жобаның жүзеге асырылу барысында кездесетін мәселелер бойынша тиісті сала басшыларына тапсырмалар жүктеді. Шымкенттегі Тассай индустриалды аймағында биылғы жылы жалпы құны 3,15 миллиард теңгені құрайтын 150 жаңа жұмыс орны мен 5 инвестициялық жоба іске қосылады. Құрылысы жүріп жатқан кәсіпорындарды қала әкімі Мұрат Әйтенов аралады. Әуелі мұнаралы крандар мен лифт шығаратын Каспи сервис компаниясына барды. Құрылысы 2021 жылы басталған зауыт келесі жылдың ортасына дейін аяқталып, іске қосылады. Бүгінде құрылыстың 30% атқарылған. Кәсіпорын жылына 10 бірлік өнім шығарады. Жалпы жоба құны 750 миллион теңге. Пайдалануға берілсе, 30 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Одан кейін медициналық зертханаға қажетті вакуум түтіктерін өндіретін Экофарм Интернешнл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аралады. Құрылысы 2019 жылы басталған жобаның бірінші кезеңі аяқталған. Пайдалануға беру мерзімі 2023 жылға көзделіп отыр. Кәсіпорын іске қосылғанда жылына 70 миллион дана медицинаға қажетті құрал өндіруге қауқарлы. Сондай-ақ 200 адам жұмыспен қамтылады. Келесі нысан медициналық зертхана жабдығын өндіретін Биоэтика және Протек МП бірлескен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жылына 1 миллион дана жабдық шығаратын зауыттың құрылысы 2020 жылы басталған. Бүгінде құрылыстың 90% орындалған кәсіпорын осы жылдың соңына дейін іске қосылады. Аумағы 0,125 гектар жерде орналасқан жобаға 125 миллион теңге қаржы тартылған. Қалада өндіріс орындарының көп болғаны өте маңызды. Кәсіпкерлер тарапынан ұсынылған жобаларға әрдайым қолдау көрсетуге әзірміз. Енді іске қосылғалы тұрған осы кәсіпорындарға 2020 жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Тассай индустриалды аймақтан жер бөлінген болатын. Бұдан да өзге мәселелерді бірге шешуге дайынбыз, деді қала әкімі. Шымкент қаласы Тассай индустриалды аймағында орналасқан Әлем Лакшери жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылысы жуырда аяқталды. Жиһаз өндіруге бағытталған фабрика жылына 5000 өнім өндіруге әлеуеті бар. Жобаны жүзеге асыруға 500 миллион теңге тартылған. Қала әкімі Мұрат Әйтенов индустриалды аймақты аралау барысында кәсіпорынның жұмысымен танысты.
Келесі нысан Дентафил Қазақстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Дәрілік және гигиеналық заттарды өндіретін компания жылына 10 миллион дана өнім шығаруға әлеуеті бар. Бүгінде нысанның құрылысы аяқталып, қажетті құралдармен жабдықталуда. Одан кейін Мұрат Айтенов Smart ENG жиһаз фабрикасында болды. Жылдық әлеуеті 120 мың жиһаз өндіретін кәсіпорын жақын арада ресми түрде өз жұмысын бастағалы тұр. Нәтижесінде 100 адам жұмыспен қамтылмақ. Аумағы 2 гектар жерге орналасқан фабриканың құрылысы 2021 жылы басталып, оған 750 миллион теңге инвестиция тартылған. Кәсіпорын ашуға ықылас білдірген кәсіпкерлердің барлығына өз тарапымыздан түрлі бағытта қолдау көрсетуге дайынбыз. Қаламызда зауыт фабрикалардың көптеп салынуы қала экономикасына оң әсерін тигізумен бірге азаматтарымыз тұрақты жұмыспен қамтылады. Ендігі кезекте жұмысшылардың еңбек шарттарында көрсетілген барлық қауіпсіздік шаралары қамтамасыз етілуі керек, деді қала әкімі. Шымкентте мемлекеттік және квазимемлекеттік сектор қызметкерлері H-167-де 11 тергеу изоляторындағы бас бостандығынан айрылған азаматтармен кездесті. Сыбайлас жемқорлықты болдырмау және алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шараға білім басқармасы мен Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қызметкерлері қатысты. Олар қылмыс жасап қамауда отырған адамдарды көріп, олардың ұсталу жағдайымен танысты. Профилактикалық шараға жалпы саны 70-ке жуық қызметкер қатысты. Олардың барлығы Теміртордың ар жағындағы өмірді өз көзімен көріп, қамаудағылардың қазіргі күйімен танысты. Тергеу изоляторындағы камераларды аралап, серуен алаңдарында болды. Бұндай жағдайды басқа салмасын деген шенеуніктер, жалақыға жармасаң да, бостандықта өз отбасының жанында болғанға жетер дүние жоқ, деді. Бұл жерде байқағанымыз жағы білім басқармасы бар. Барлығымыз осы шама уақыттың ішін барлығын аралап шықтық. Жеңілдетілгеннен бастап қазірге дейін. Ең бірінші сезім келетін, ойды толғандыру керек деп ойлаймын әркімнің. Әркімнің санасындағы адамның ең үлкен құндылығы адамның еркіндігі болып саналатындығына әр адамның көзі жету керек деп ойлаймын. Қылмыстан тәртіп бұзған азаматтардың жаңағы осы жерде орныққанын көріп отырмыз. Көргенден бұл жерде әрбір қызметшіміздің қазір түрлерінен байқайтын нәрсеміз тек қана үлкен бір өмірлік сабақ. Алу деп есептеймін. Тергеу мекемесінің режимімен таныстыру жұмыстары 2020 жылы бастау алған. Аталмыш сала қызметкерлерін тергеу изоляторларымен таныстыруға тұрғындар тарапынан соңғы уақытта қарсы шағымдардың көбеюі себеп болған. Бұл жердегі ең бастысы адамдарға, осы жерде отырған адамдардың ұстап, күнделік отырғандарын көрсету ғой. Мен ойлаймын, бұдан шыққан кейін адам өзінің өмірге деген көзқарасын өзгерту керек. Және де алдыңғы аптада біздің 14-24 кол орталығымызға бір 3-4 хабарлама кеп түсті, өтініш кеп түсті. Яғни қандай өтініш десек, мынау ата-аналар тарапынан, кейбір мұғалімдер тарапынан, біздің мынау мектеп қабырғасындағы оқушылардан қаражатты қосымша жинауға. Не үшін? Ремонтқа, басқа да бір жаңағы мұғалімдерге сыйақы, кабинетке құрал жабдықтар алу үшін ғана, сол үшін жаңағы қосымша жаңағы қаражаттар жинап жатқан. Айта кетейік, қылмыстар бойынша күдікті не айыпты деп танылғандар сот шешімі шыққанша осында болады. Сонымен қатар 5 жыл мерзімге дейінгі сотталғандар осындағы шаруашылық бөліміне қалдырылады. Ал ұйымдастырушылар бүгінгі акция әркім өзінің қолындағы бар нәрсені бағалай білуіне, адал қызмет етіп, жемқорлықтың алдын алуға септігін тигізетіндігіне сенім білдірді. Қоғамдық кеңес отырысында қабылданған шешім өз күшін жойды. Ережеге сәйкес толық форм сақталмағандықтан тұрғын үй әлеуметтік сала қасірет шатқалын абаттандыру жобасы жиында қайта қаралды. Алайда қоғамдық кеңес мүшелері қасірет шатқалы бойынша кәсіпкердің ұсынысын мақұлдамады. Осыған дейін өткен қоғамдық кеңесте қабылданған шешім өз күшін жойды. Себебі жиынға тек кеңестің 17 мүшесі қатысқан. Кезекті отырысқа қатысқандар баяндама жасамай, тек осыған дейін қабылданған шешімді дауысқа салды. Көпшілік зейнеткерлер қоғамдық көлікте тегін жүрсін деген ұсынысты бірауыздан қолдады. Тегін жүрсін деген ұсыныс жасайды деген. Тегін, ұсыныс жасайды. Ал келесі мәселе қасірет шатқалының аумағын абаттандыру. Мемлекеттік жекешілік аясында қасірет мемориалының аймағын жалға беріп, көпшілікке қызмет көрсету нысандарын ашпақ. Ал қоғамдық кеңес мүшелері бұған түбегейлі қарсы. Себебі жазықсыздан жазықсыз құрбан болған бабалар рухын аяққа таптау дұрыс емес. Где гарантия, что сол қасірет мемориалында тура жаңадай нысандарды салып алып, мүмкін ол жерде жаңадай кафе салу керек, басқа алу керек деп ертеңгі күн жағын жаһанға дұрыс айтып отыр. Аруақ сыйлап өскен халықпыз ғой, аруақты да сыйлау керек. Бұл жерде қаншама үлкен ғұлама кісілердің сүйектері жатыр. Бұл сүйектердің үстіне барып ертең күн
кафе салбанжыды, кафеге обязательно туалет керек болады. Мұнан соң 2022-2024 жылдарға арналған қаланың бюджеті туралы шешіміне өзгеріс енгізу туралы баяндама жасалды. Белгілі болғандай, әлеуметтік бағыттағы қоғамдық көліктерге қосымша 3 миллиард теңге бөлінген. Жиынға қатысушылар өзге салаға бюджеттің жоспарлауы қате жүргізіліп жатқанын да ескертті. Ала сіз білес, экономикалық расчет деген болады. Сіздер газетке, газет журнал шығаратындарға шығыны өте көпті. Мизерный сумма бересіздерді қалай бекітесіздер? Сайттарға содан кемі 20 есе артық ақша бөлесіздер. Сайттың шығыны газеттің шығынымен салыстырылады. Айта кетейік, жиын барысында ардагерлердің шипажайда демалу мерзімін 7 күннен 14 күнге дейін созу туралы ұсыныс енгізілді. Сондай-ақ тұрғын үй басқармасының жаңа басшысы бақ өкілдерімен әлеуметтік желі арқылы халықпен байланысқа жиі шығу қажеттігі туралы хаттама толтырылды. Қазақстан халқы ассамблеясы кәсіпкерлер қауымдастығының президенті Қайрат Айтбай Шымкент кәсіпкерлермен кездесті. Басқосу кезінде кәсіпкерлікті дамыту жайы сөз болып, жиынға келгендер біраз қордаланған мәселелерді шешу бойынша өз ұсыныстарымен ойларын ортаға салды. Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы өңірлік кәсіпкерлік қауымдастығында бірнеше жылдан бері жұмыс атқарып келеді. Бүгінде қауымдастықта 15 кәсіпкерлік тіркелген. Шара барысында қауымдастық президенті кәсіпкерлік саласындағы бірнеше басты маңыздылықтарға тоқталды. Осы кешені үлкен жиналыс болды. Қасым Жомарт Кемелұлы сол кезде қойған сұрақтарын, көтерген мәселелерін бәрін қарайтын болсақ, болашақта біздің кәсіпкерлікті дамытудың тетіктерін бәрі көрсетілген. Қасым Жомарт Кемелұлы көрсетіп берді, ол дұрыс. Бірақ жүзеге асайын деп отырса, жергілікті жерде мынандай тосқауылдар бар екен. А олар тосқауылды алу үшін не істеу керек? Мына заңға мынандай заң енгізу керек. Мына жердегі құжатты, бір мысалы лицензия алу үшін 10 шақты, 20 шақты қажеті бар ма, қажет жоқ па, талаптарды азайту керек. Бүгін ананы алып келер, ертең ананы алып кел деген деп. Сосын бір жерден жаңағы принцип одна вакна деп атамыз ғой, бір терезеге берілетін. Келді ме, бір терезеге кәсіпкер сол кезде айтып берсін. Мынаны алып кел, мынаны алып кел, мынаны алып кел деп. Сосын алып келеді, алып келген 3 күн ішінде ол өзінің лицензиясын ба, рұқсат қағазын алсын. Мегаполисте соңғы жылдар жекеменшік мектеп салушы кәсіпкерлер қатар көбейген. Жиынға келген осы сала өкілдері алдағы уақытта заманауи білім орталарының санын одан ары арттыруды жоспарлап отырғанын жеткізді. Мәселен, қаламыздағы Низамхан Сүлейманов мектебінің директоры аталған білім орта шәкірттерінің бүгінгі заман талабына сай біліммен қамтуға қауқарлы екендігін атап өтті. Мектебіміз бір ауысымдық, 3000 орындық жекеменшік мектеп. Жалпы білім стандарты бойынша жұмыс істейміз. Ата-аналарына ақы төлеусіз жұмыс істейміз. Ол дегені бізге келетін балаларымыз бір ауысымда 5 күндік жұмыс күнде жұмыс оқып білім алады. Тағы да түс қайта қалатын балаларымыз, бірінші сыныптан бастап төртінші сыныпқа дейін оқушыларымыз қалып кеткен сабақтары, мысалы қазір 2 жыламыз біз карантинде отырдық, сол жерде қалып кеткен білімдерін сол жерде қабылдап отыр. Мысалы 5-ке дейін подозымыз бар, балаларына алып кететін авар қоятынымыз, ыстық тамағымыз бар, 3 мезгілді соны беріп балаларына білім беріп жатырмыз. Сондай-ақ алдағы уақытта Шымкент қаласының кәсіпкерлері еліміздегі экономикалық өзгерістерді қолдап, қай сала болмасын белсенділік танытуға сенімділіктерін білдірді. Жастар жұмысшы мамандығын жатсынбауы керек. Президент тапсырмасына сай кәсіптік техникалық білімде тегін, өндіріс сол мамандықтарды ұршықша иіретін мамандарға мұқтаж. Ал колледждер заманауи талаптарға қаншалықты сай? Мұны World Skills Шымкент 2022 байқауында бағамдап көрдік. Аймақтық чемпионатты қалалық білім басқармасы кәсіпорындармен бірлесе отырып, 20-сы және 27-ші мамыр күндері жас маман жобасы аясында заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған шымкенттік 15 колледж арасында ұйымдастырды. Үздіктерді ұлықтау рәсімі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінде өтті. Қатысушылардың тізімі 176 қатысушы болып тіркелді. Оның ішінде 123 жүлдегеріміз анықталды. 46 құзыреттілік бойынша біздің студенттеріміз техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінде ең өзінің мықты практикада үйренген тәжірибесімен көрісіп, бөлісіп және де орынды жүлдегелі орын болып жатыр, алып жатыр. World Skills жас мамандардың кәсіби біліктілігін арттыруға негізделген халықаралық жоба. Кәсіптік техникалық мамандықтың деңгейін арттыратын бұл жобаға еліміз 2015 жылы алғаш рет қатысып, халықаралық деңгейде жүлделі орын иегері бола білді. Жоба шеңберінде қоғамға ең қажетті маман иелерінің біліктілігін арттыру жоспарланған. Көптеген мекемелер жұмысшыларға сұраныс көп, жұмысшылардың қажеттілігін өз деңгейінде қанағаттандыра алмай отыр. Әрине, жұмысшылар жұмыс күші бар,
бірақ ол дұрыс құзыреттіліктерді меңгермеген. Сондықтан осы сайыстың жалпы біздің колледждердің мақсаты еңбек нарығына құзыретті жоғары мамандарды ұсыну. Сұраныс көп, бірақ соған сай білікті мамандар тапшы. Әкім орынбасары қоғамда қалыптасқан жастар арасында жұмысшы мамандықтарына қызығушылық төмен деген таптаурын пікірді жоққа шығарып, жоғарыдағы олқылықты жоюда World Skills чемпионатының берері мол деп отыр. Сонымен аймақтық кезеңге 46 құзыреттілік бойынша 176 үміткердің қатысуымен ақпараттық коммуникациялық технологиялар, өндірістік және инженерлік технологиялар, қызмет көрсету саласы, білім беру, медицина, шығармашылық және дизайн, құрылыс индустриясы, көлік және логистика бағыттары бойынша өткізілді. WorldSkills мамандығы бойынша қатысып, бірінші орын егер болдым. Жарыс өте керемет өтті, маған өте ұнады. Біз бас сарапшыларымызға да үлкен рахмет. Өзіме тәжірибелер жинап, және алдағы сәттерде жақсы орындарға ие боламын деген ниеттемін. 4 модель бойынша, өзімнің қабілеттілігім бойынша сол жерде, әдемілігі, жасаған заттарым әдемілігі бойынша бірінші орын иегерін аттандым. Аймақта World Skills Шымкент 2022 кәсіби шеберлік чемпионатының үздік жеңімпаздары бірінші және екінші, үшінші дәрежелі дипломдармен, алғыс хаттармен марапатталды. Енді үздіктер республикалық чемпионатта бақ сынайды. Қазақ-өзбек дипломатиясына 30 жыл. Осыған орай шынайы бауырластыққа негізделген достық пен туыстық дипломатиясы тақырыбында халықаралық конференция өтті. Жиынға Өзбекстан Республикасы, Түркістан, Жамбыл облыстары мен Шымкенттің зиялы қауым өкілдері қатысты. Шараның мақсаты шетелдермен достық байланыстар комитеті арасында түзілген меморандум аясында өзара ынтымақтастықты арттыру және бірлескен мәдени жобаларды іске асыру болып табылады. Бүгін біздің Шымкент қаласында Мұхтар Әуезов университетінің үлкен оқу залында Өзбекстан Республикасы мен Қазақстан Республикасының арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 30 жылдық мерейтойының қарсаңында үлкен ғылыми-практикалық конференция өтіп жатыр. Бұл конференцияға болса да Өзбекстан Республикасынан, Ташкент қаласынан көп мемлекет басшылары, зиялы қауым өкілдері, сонымен қатар үлкен мемлекет қайраткерлері қатысып отыр. Соған байланысты біз әрқашан да Өзбекстан Республикасының экономикасын қолдап, оқсілердің өркендеп өсуіне әрқашанда біз құштармыз. Халықаралық конференцияға арнайы Өзбекстан Республикасы министрлер кабинеті жанындағы этносаралық қатынастар және шетелдермен достық байланыстар комитеті төрағасының орынбасары Сафар Ахметов бастаған 14 өзбекстандық делегация мүшелері келіп қатысты. Қазақ халқына деген өз ризашылықтарын білдіріп, алдағы уақытта да бірлесе жұмыс жасайтындықтарын айтты. Айтып өтіш керек, бүгінгі тадбыр Қазақ-өзбек дипломатиясына 30 жыл. Бүгінгі шара осы айтулы күнге арналып отыр. Екі мемлекет арасындағы татулық пен бірлікті нығайту біздің басты мақсатымыз. Алдағы уақытта бірлесіп жұмыс жасайтын боламыз. Айта кетейік, жиын соңында баспадан жаңадан шыққан өзбек тіліндегі көркем әдебиеттердің тұсауы кесілді. Сонымен қатар өзбек ұлттық аспаптардың таныстырылымы өтті. Балғын балалық шақ осындай айдармен Шымкенттегі нөмірі 85-ші орта мектепте қайырымдылық жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Оған мәжіліс депутаты Берік Бекжанов пен жергілікті мәслихат депутаттары қатысты. Биыл балалар жылы. Бұл жылдағы балалар күніне де санаулы сағаттар қалды. Бірінші маусым халықаралық балалардың құқығын қорғау күніне ұйымдастырылған бұл шараның мән маңызы да жоғары. Бүгінгі шарамызда сіздер өздеріңіз көргендей асфальтқа сурет салу, әртүрлі жарыстар, спорттық жарыстарымыз өтіп жатыр. Теннис, футбол, баскетбол, футбол, шахмат жарыстары және оқушылардың кішкентай бүлдіршіндеріміз арасында скакалка секіру, обруч ойнау секілді сондай ойындар өтіп жатыр. Айтпақшы, игі шара Аманат партиясының кедергісіз келешек жобасының жоспарында бар жұмыстың бірі. Мәжіліс депутаттары балғындарға ақ жол тілеп, алдағы өзгерістер жайын кеңінен талқылады. Халық қалаулысы Берік Бекжанов бастаған депутаттар жиынға қатысушыларды референдумға баруға шақырды. Үйірме сабақтарының барлығы жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Біз осының барлығын жалпы мемлекет тарапынан көрсетілген қамқорлық деп білуге болады. Оның үстінде жалпы мына жастардың негізгі жастарға көңіл бөлудің өзі болашаққа көңіл бөлу, келесі дәуірге көңіл бөлу. Сондықтан да жалпы мына бүгінгі мемлекет деңгейіндегі аталып өткен мерекенің маңызды мәні де осы деп ойлаймыз. Мына болғалы жатқан өзгерістердің өзі
осы ата заңға енгізілген өзгерістердің негізгі мақсаты халықтың жағдайын жақсартуға бағытталған. Өрендердің өз қолымен жасаған туындыларын келген қонақтар сатып алып, қайырымдылық қордағы қаржының көбеюіне үлес қосуда. Көрмеге қойылған туындылардың құны 250 теңгеден басталып, 25 мың теңгеге дейін жетеді. Жиналған қор лейкемия диагнозы бар ауруға шалдыққан екі баланың ем алуына аударылады. Бүгін біз обырыштан айналдырып жарыстық. Онда көп деген қыздар болды, скалкалар менде жарыстық. Біз мектепте негізінен өте көп үйірмелер, және көп деген қосымша сабақтар, волейбол, баскетбол, футбол қыздарға арналған, және де көркем әдеби шығармашылықтардан эссе жазудан, және де қолдан жасылған заттар жасаймыз көркем сабақтарда. Шара барысында оқушылар арасында түрлі жарыстар ұйымдастырылып, үздіктер алғыс хаттармен марапатталды. Егемен елдің атын әлемге танытар ұлағатты ұрпағымыз көп болғай дейміз. Шымкентте 4 айдың ішінде бруцеллез ауруын жұқтырған 6 науқас анықталыпты. 2021 жылдың дәл осы мезгілімен салыстырғанда аурушаңдық биыл бір жағдайға өскен. Бұл туралы қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Айгүл Тұрынбетова баспасөз отырысы барысында мәлімдеді. Сонымен қатар басқосуда Сібір жарасына кеңінен тоқталған спикер ревакцинация жұмыстарына да тоқталып өтті. Бруцеллез ауруының негізгі жұқтырушы көзі ауру қой мен ешкі, сондай-ақ ірі қара мал мен шошқа. Жануарлар ауруды жем, су, көң тезегі арқылы жұқтырса, адамдарға ауру малды күтіп қарауда, әсіресе төлдеу кезінде, мал сою мен өнімдерін пайдаланған кезде жұғуы мүмкін. Жұқпалы ауру көп жағдайда созылмалы түрде кездесіп, бірнеше уақыттан соң қайталануы ғажап емес. Жыл басынан бері қала тұрғындарының арасында ауру жұқтырған 6 адам анықталыпты. Бруцеллез ауруы бойынша жаңа үйде мал ұстайтын болса, жаңа малдарды малдаргерге есепке алғызып, малдың денсаулығын тексерткізіп, әсіресе мына мал төлдеген кезде бруцеллез ауруы өте қауіпті болады, себебі мына баланың ұясымен бірге шығатын сұйықтық, егер мал ауру болатын болса, бірінші түсік тастайды. Түсік тастаған кезде жаңағы адамдар байланыста болғанда малға көмектесіп жатқан кезде міндетті түрде қолдарына перчатка киіп, содан кейін жаңағы малды төлдеп болған жерді міндетті түрде залалсыздандыру жұмыстарын жасау керек. Ал жаңағы ауру малдың етін жоюға беріледі. Жоюға тапсырылу керек, себебі арғай жей берге болмайды, сүтінде ішуге болмайды. Аса қауіпті аурудың түріне жататын Сібір жарасы туралы толықтай мәлімет берген қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департамент басшысының орынбасары Айгүл Тұрымбетова қалалықтардың арасында бұл ауруды жұқтырған жан тіркелмеген жеткізді. Ауру жануардан адамға жұғатын Сібір жарасының споралары сыртқы ортаға өте төзімді келеді екен, және топырақта 10 жыл немесе одан да көп уақытқа дейін сақталуы мүмкін. Сібір жарасының тері түрімен ішек түрі болады. Тері түрімен жаңа мал ауру малмен жанасқан жағдайда жұқтырады. Ішек түрімен жаңа шаң немесе жаңа ауру малдың етін жеген кезде жұқтырады. Әсіресе бұл Сібір жарасының ауруының күрделілігі ішек түрімен жұқтырған жағдайда адамның ағзасында сепсис ауру шығады. Неге деп сұрақ қоятын болса, Сібір жарасының қоздырушының өзін үлкен уыт бөледі адамның ағзасына, уыт бөлгеннен кейін жаңағы сепсиске айналдырады. Қандай ауру түрлері байқалса да міндетті түрде дәрігерге қаралған жөн екенін айтқан брифингтің бас спикері Айгүл Мелесқызы ревакцинация жұмыстарына да тоқталып өтті. Індетпен күресудің және алдын алудың ең тиімді жолы вакцинация деген ол, коронавирус инфекциясын жұқтырған бірен-саран шымкенттіктер тіркеліп жатқанын жеткізді.